отырмын? Жүнді біз түйеден, қойдан аламыз. Мынау жүн түтетін құрал. Әжемізден қалған. Кел жүн түтіп көрейікші, қызым. Мына жүнді ұстаймыз. Жүнді саламыз. Абайла, мына өткір тістері бар. Өстіп екі жаққа тартып, жүнді тазалаймыз. Жүнді тазалау арқылы аппақ болып шығады. Осы құрал арқылы тазалап, әртүрлі бұйымдарды жасаймыз жүннен. Мысалға, текемет жасаймыз. Әжелеріміз текеметті басқан екен, оюлар арқылы әртүрлі басып шығарған екен. Мынау менің өзім жасаған текеметім. Әртүрлі оюларды басып жасадым. Мынау қошқар мүйіз. Мынау қандай тіс, қызым? Қызыл. Мынау қандай тіс? Сары. Ой, жарайсың. Бұл шашақ. Бұл иірілген жіптерден жасалған. Мұны ағаш үйге, әжеміздің сыртына киетін жадағайына ілеміз. Әртүрлі жіптерден жасалады. Осы ұшы арқылы жіптерді иіреміз. Міне, көрсетіп жіберейін қызым саған. Өстіп жіптерді иіреміз. Мынау біздің ұршығымыз. Бұл менің мамамнан қалған. Маған бұрын мамам ұшық үйреткен. Иіріп. Өстіп иіреміз. Өстіп жүннен жіп иіріп, әртүрлі заттар жасаймыз. Мынау сенің кішкентай кезде тоқылған кеудешең. Мынау папаңа жіпті иіру арқылы шұлық жасады. Бұны біз қыста киеміз. Жылы жүрсін деп табаны әртүрлі жіптерден жасалады.